Ерденнің аулы қалың қамыс өскен, терең сайдың бойына шашырай орналасқан. Бас аяғы 20-дан аспайтын үй. Аулдың шетінде шағын екі бөлмелі үйде жалғыз қарт тұратын еді. Шақыруға барғанда балалардың қорқа соғып баратын үйде осы. Ауылдағы қайсы бір үйде той садақа бола қалса, балалар шақыруға кететін. О заманда қазіргідей телефон байланысы мүлдем жоқ. Бір күні осы үйге Ерденнің де жолы түсті. Күз мезгіледі. Күннің қара суығы бар. Ал қызыл шапағы көк жиекке шашырай шыққан күн арқан бойы көтерілген мезгілде Ерденді көрші үйдің адамы шақырып алды да, бүгін біздің үйде садақа бар, түске дейін болады, соған осы ауылдың адамдарын шақырып бер деді. Бұған сылтау айтып жалтаруға болмайды. Айтты, болды, баруын керек. Бұл ауыл балаларының үйренген әдеті. Ерден көп ұзамай қолына таяғын алып жолға шықты. Әуелі ауылдың шетінен бастайын деген оймен жалғыз қарт тұратын үйге беттеп келеді. Ауылдың көпшілігі үйінде ит бар, өзі иттен өлердей қорқады. Иттің даусы шықса болды, жан жағына алақтап зәре құты қалмайды. Ол ұлы жолдың бойындағы бұл үйдің де қабаған иті барын бұрыннан білетін. Сол үшін жолға шығарда қолына ұзын таяқ алған. Қалың қамыс өскен, терең сайдың жағасында емініп тұрған бұл үйдің қорасының бір жағы ашық. Қалған жақтары шөп шаламмен қоршалған қора. Ерден жақындай бергенде қорадағы ат пысқырып, қабаған ит атып шықты да шабалаңдап үйге кіргенше ізінен қалған жоқ. Ұзын таяқты сілтеген сайын ұшын тістелеп өршіге түседі. Итпен жағаласа жүріп Ерденнің қолы есіктің тұтқасына да әзер дегенде жетті ау. Есікті тартып көріп еді, ішке қарай ашылады екен, ашылмады. Сосын жай ғана тықылдатып қаққанда арғы жақтан қарттың «Әй, кімсің?» деген қатқылдау даусы шықты. Ерден көрші үйдің баласымын ғой, құрманның үйінде бүгін түске садақа бар, соған сізді шақырып келіп тұрмын деді. Бір кезде есік ашылып, түсі суық қарт кір деп айтты да ізіне қарай бұрылып жүре берді. Ерден түпкі бөлмеге қарай жүргенде бір қара су қарып бара жатқандай әсерде болды. Сыздың есі де қолқасын қауып кетті. Кірген бөлменің ортасына қарай сұғынған ошақтағы шайнектің түбін қып-қызыл жалын жалап жатыр. Қарт шағын дастарханды иегімен нұсқап, «Нан ауыз ти» деген ишара білдіргені сол-ақ еді. Ерден «Нан ауыз ти» де кетуге ыңғайлана берді. Оның сол аз уақыттың ішінде көзі үйдің ішін толық шолып шықты. Түрде ескірген сандықтың үстіндегі тозығы жеткен көне тоз көрпе төсектің қасынан қара мысық түсті де шалдың жанына келді. Қабырғада атап зелдері мен ілулі тұрған мылтыққа да көз түсіп кетті. Сығырайған терезе көзінен тоң азытқан күн сәулесі түсіп тұр. Ошақтағы иісі бұрқыраған қидың қып-қызыл шоғына көзін тіккен әлгі қарт үнсіз ойға шомып шай ішіп отырды. Ерденмен шаруасы болған жоқ, өзімен өзі. Қабағы түсіп, жүзінің нұры әлдеқашан қашқан, түсі сұп-суық, бетіндегі айғыз-айғыз әжім өткен өмірінің айқыш-ұйқыш жолдарынан сыр шертіп хабар беріп тұрғандай. Қасына келген қара мысық біресе қартқа, біресе ошақтағы отқа қарап мүлгейді. Бұл екеуі әлдеқашаннан бері бір-біріне бауыр басып үнсіз ұғысқан жандар сияқты. Ерден бала да болса, аз ғана уақыт аялдаған сәтінде осының бәрін көзбен көріп ой елегінен өткізіп үлгерген. Осы көрініс сезімін оқыс оятқан ол өзін бір түрлі сезініп денесі түршіккен күйінде шығып кетті. Артына қайырылып қарамастан адымын тез-тез басып жолына түсті. Суық үй, сүреңсіз өмір, солғын тартқан жанарлар, ұзаққа созылған үнсіздік, тылсым тыныштық. Осы бір көңілді құлазытқан көрініс көпке дейін Ерденнің көз алдынан кетпеді. Есіне түссе бойын қолайсыз сезім билеп бей-жай күй кешетін болды. Әлі де оңы мен солын толық танып үлгермеген Ерденге бұл жағдай ерекше әсер етіп терең ойға жетелей берді. Сол сәттегі ойлардың орамында ауылдың үлкендер жағының айтқан мына бір әңгімелері есіне түсіп кетті. Бірде қызу әңгімеге кіріскен ақсақалдар әлгі жалғыз тұратын қарт жайлы, мына пәленше кеңнің де кезінде дәуірлеп тұрған шақтарын көрдік қой. Жас кезінде атқа мінердің бірі болды. Ақ дегені ақ, қара дегені қара болып, түф дегенде түкірігі жерге түспеген, мейірімі жоқ, өте қатал адам болды. Бір үйге қонаққа келсе, атынан түспей, атының басын біреу ұстап қашан түсіріп алғанша шіреніп тұратын тәкаппар еді. Осы адам маған мынандай жақсылық жасады деген кісінің сөзін естіген емеспіз.
Міне, өмірінің ақыры қартайған шағында сағысынып, Құдай қарғағандай кемпірі де о дүниелік болып, бала шағасыз, жапада жалғыз қалып отыр. Ағайын туысы жоқ па деді біреуі. Ой, сен де қызықсың. Ол кезде өз буына өзі пісіп жүргенде ағайын туысты ойлай ма? Арасы суып кеткен соң ағайын не қылсын деді. Мән-жайын анық білетін бір кісі. Міне, өмірде қарғы салмай, алғы сал, жақсылық жаса, қарапайым бол дегеннің мәнісі осы. Бірақ пендеміз ғой, оны біліп жатқан жоқпыз ғой дескен еді. Ол әлгіден ұзап кетсе де, үйдің суық лебі арқасын қарғандай әсерден көпке дейін арыла алмады. Жүріп бара жатқанда, қарттың үйіне барған балалардың қорқатын себебі, үйдің әлгіндей суық көрінісі ме екен деген ойда болды. Қалай десек те, осы суық үйге бару балалар үшін өте қорқынышты болатын. Өрбісін Сүйгенов, оқыған Сұңғат Хазиз.